Бәріңізге қайырлы кеш. Бүгін сіздермен тез дайын болатын әрі өте дәмді, дастарханда әдемі болып көрінетін оңай салаттың рецептісімен бөлісемін. Бұл салаттың жасалу жолын көру үшін алдымен каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен біз жұмыртқамызды пісіріп дайындап қоямыз. Бізге 4 дана жұмыртқа, кукуруз, қара икра және майонез лейс қажет болады. Осы аз ғана заттарменен біз оңай салат дайындаймыз. Піскен жұмыртқамызды 4 бұрышты етіп турап аламыз барлығын. Өзіңіз қалауыңызша 4 жұмыртқа немесе 2 жұмыртқа пісірсеңіздер де болады. Менде 4 жұмыртқадан 4 тарелкаға шықты. Дайындап қойған, турап болған жұмыртқамыздың барлығын ыдысқа салып қоямыз. Енді бізге неше жерге саламыз, неше ыдысқа сонша ыдысымызды дайындап аламыз. Мен 4 жерге дайындадым. Бір ыдыс менде сыймай қалды. Кукурузымызды бірінші осылай салып алып, барлығына жететіндей қылып, енді үстіне қара икрамызды салып шығамыз. Біраз қасықтан салдым. Бұл икрада менде 4 жерге шықты. Келесі кезекте біз жұмыртқамызды салып шығатын боламыз. Біздің жұмыртқамыздың сарысы мен ағысы араласып тұрған болуы керек. Салатты міндетті түрде жасап көріңіздер, дастарханыңызға сән беріп, әрі ерекше дәмді. Бәріне ұнар анық, өзіңізге де қонақтарға да ұнайды. Жұмыртқамызды салып болдық. Енді келесі кезекте 4-ші біздің қосатын қоспамыз лейсті осылай үгітіп аламыз. 4-ші бөлігіне қосып шығатын боламыз. Барлығына жеткізіп қоятын боламыз. Заттарымызды қойған кезде ортасына кішкене орын қалдырамыз, майонез салатын боламыз. Біздің салаттарымыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте дәмді әрі ерекше болып шығатын болады. Бәріңізге сәттілік. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта қызықты осындай салаттар күтіңіздер.